так табан қабырғалары 2 және алты болатын дұрыс ә, үшбұрышты қиық пирамиданың бүйір қыры сегіз түбір асты 21 бөлінген үш дейді бүйір қыры так табан қабырғалары ек және алты так оның көлем тап дейді бізге биіктік табу керек болып тұр ғой енді бұл есеп бізде немен шығады но no? трапециямен шығады так кеттік трапеция тікбұрышт трапеция ғой мен не биіктікті мына маған қазір не керек жауабын жаттап алсақ жауабын қалай болады екен так жаттап алу керек емес так енді бізге маған мына жер керек қараңыздар не үшін маған пифагор арқылы мына биіктікке келу керек қой ал мынау не нәрсе мына қараңыздаршы мынау не нәрсе бізде мынау бізде үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің радиустары так жоғарғы табан екі болса мен екіні неге бөлемін түбір асты үшке бөлсем мына жер екі түбір асты үш болады значит мына жерде не болады екі бөлінген түбір аст үш болады деген сөз ал мынау ше менде неге тең мынау менде жалпы алғанда ол алты бөлінген түбір асты үшке тең ондай болса осыдан 2 түбір асты жер не болады онда мына жер 4 бөлінген түбір асты болады болды пифагорға дайын келдік енді ашты табамыз аш тең болады гипотенузаның квадратынан 64 төрт көбейтілген бөлінген 9-дан, азайтамыз мынаны 16 бөлінген 9 үшті -да. Үште тоғыз төзі емес болады енді ортақ бөлім беріп жіберсек мынаған 3 беріп жіберейін деп тұрмыз Ө, сонда 64 төрт көбейтілген жиырма азайтылған қырық сегіз бөлінген тоғыз болады түбір астынан Ө, енді мына жер үш болады түсінікті үстінде не болып жатыр қарайық да. так кім сыртына кім шығарып жіберуге болады мына жерден қырық сегізді шығарып жіберуге болатын сияқты мынаның ішінде үш бар иә мынаның ішінде он алты бар қырық сегізі шығарып жіберейін онда мынаның мен он алып кеттім мына жерден үшті алып кеттім төрт пен жеті қалады онда дұрыс па так он алтыны алып кеттім мынаның ішінен төрті қалды мынаның ішінен үшті алып кеттім жетісі қалды дұрыс так сонда бұл 48 сегіз көбейтілген кім екен жиырма жеті екен иә а енді одан түбір астынашғп шығарып шығар жіберу үшін не істеймін мен деймін Бөлем үшке мына жиырма жеті деген тоғыз бен үшке бөліп жіберсем так түбір астына сандар шыға екен шығатын сияқты так төрт болады мына екеуінен үштен тағы бір шығады мына тоғыздан тағы да бір шығады ну понятно 12 болды онда биіктігі так көлем көлем дегеніміз не болады үштен бір баған айттық аш аш деген 12, көбейту с 1 с 2 үстіндегі астындағы табанның аудандары так тең қабырғаы үшбұрыштың аудандарын тауып ғой так жоғарғы табан A квадрат түбір асты үш бөлінген төрт бойынша төрт түбір үш бөлінген төрт болады яғни түбір асты үш екен жоғарғы табан астыңғы табан а квадрат түбір бөлінген 4 бойынша а квадрат 36, так 9 түбір асты үш бөлінген 4, 36, 4 төртке бөлеміз 9 түбір асты үш түбір плюс 9 түбір қосу түбір астында екеуінің көбейтіндісі түбір асты үш көбейту түбір так сонымен мынау төрт он түбір енді ішіне не болып ішінде мына екеуі болады мына 9 шығып кетеді үш болып қалып кетеді ә сонда 13 болады ол 4-ке көбейтсек 52 1 3 болады екен есептің жауабы